Қайырлы күн қыздар, бүгін фисташка пирог дайындайтын боламыз. Менің сатылымда жүрген пирогтарымның бірі. Енді ең алдымен біз тестасын дайындаймыз. Яғни бөлме температурасындағы сары май, шекер, бір жұмыртқа қажет болады. Үшеуін венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Біздің заттарымыз бір-біріне жаңағыдай еру керек. Қысқа нұсқа айтқан кезде барлығы бірігу керек. Енді үстінен ұнымызды, разрыхителімізді салып, жұмсақ қамыр илеп алатын боламыз. Қамырымыз қатты емес, қатты жұмсақ емес, орташа деңгейде шығады. Міне, біздің қамырымыз дайын, енді осыны холодильникке жіберетін боламыз жарты сағатқа. Енді біз салмасына творожный сыр және де сливки қолданатын боламыз. Үстінен шекерімізді, фисташкай пастамызды, немесе мукамызды қолданамыз. Және де бір жұмыртқамызды салып, блендердің көмегімен жақсылап езіп алатын боламыз. Қамырымызды формаға жайғастырып алдық. Форманың размері 24 сантиметр. Барлық начинканың бәрін салып, шет-шетін бәрін тегізіп, қызып тұрған печкамызды пісіріп алатын боламыз. Міне, барын дайындап алдық. Біздің жаңа пирогымыз піскенше, пісті негізі, піс болғаннан кейін меренганы дайындайтын боласыздар. Жұмыртқамен, жаңағыдай жұмыртқаның ағымен шекерімізді жақсылап араластыратын боламыз. Біздің меренгамыз өз формасын ұстау керек. Енді фисташка мен муканы қосып жібереміз, және де кукурузный крахмал қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып, мешокқа құйып аламыз. Гүлді насадкімен, немесе домалақ қолдансаңыздар да болады. Мен осы насадкіні алдым. Қазір барлық бетіне осы меренганы жағып, қызып тұрған печкамызға бір 5-4 минуттай салып алатын боламыз. Өйткені біздің меренгамыздың беті осылай сарғаю керек. Көрдіңіздер ма қыздар, бұл пирогтарды сіздер 3-4 мыңнан сатсаңыздар болады.